Qozog'iston shahrimizning Navro'z koshonasida prezidentimiz Nursulton Nazarboyev Abish o'g'lining 1 mart kunini alg'is aytu kuni deb e'lon qildi. Shahar hokimi Alibek O'serbayev kirish so'zi bilan butun Qozog'iston xalqini qutladi. O'zbek madaniyat markazi tomonidan tayyorlangan kuy va qo'shiqlar juda ham ajoyib bo'ldi. O'rtalig'ida oblast hokimi, O'zbekiston Qozog'iston oblast hokimi Бейбіт Бәкірұлы Атамқұлтың қатысуымен, сонда яқы мұна Түркістан қаласында қала әкімі Әліпбек Шәріпбекұлы Өзірбаевтың қатысуымен кең тойлануда. Бірлікті, мейман достықты, мейірді мақсат тұтқан осы мереке тағы бір рет құтты болсын. Қош келіпсіздер, құрметті, қадірменді қонақтар. Біз бүгінгі президент жарлығымен бекітілген алғыс айту мерекесі күні Қазақстан халқы үшін 130-дан астам өкілдері мекендеген Қазақстан үшін бірлік пен ынтымақ, татулық, ауызбіршілік қандай керемет, сондай аса құнды құндылық болатын болса, біздің Түркістанда оның алар орны ерекше. Енді қауым, міне жаңағына мінекей Батырбек ағамыз айтып кетті, басқарма бастығы осы жерге облыстан келіп отыр өкіл болып болса Қазақ Түркістан халқын құттықтап кетуге, міне жаңа драмтеатрда бас қостық осы жақтан мінекей зиялы қауым. Өздеріңіз білесіздер, осыдан 21 жылғын 1995 жылы 1 наурыз күні Қазақстан халқы ассамблеясы құрылғанын білесіздер. Елбасының жарлығымен міне осы күнге орай елбасының ұсынысыменен алғыс айту күні белгіленген. Оны елбасы өзінің сөзінде де мінекей Қазақстан халқы ассамблеясы жиынында да айтқан болатын. Онда бірінші кезекте оның күнін белгілеу басты емес, басты маңыздылығы сол, жалпы осы қазақ ұлтының сондай қиын қыстау кезеңде осындай өзге ұлттарды өзінің бауырына басып, қанатының астына алып, мінекей бір баласындай көріп, осындай қамқорлық жасағанына алғыс айтса әділетті болар еді деп айтқан болады. Мінекей осы орайда шындығында да өздеріңіз жақсы білесіздер, кез келген азаматтың өзінің бір тұлғасы болады ғой, алғыс айтсам деген. Сондай осы мен өзім ойлаймын, жалпы Қазақстан халқы, оның ішінде басқа өзге ұлттар да бәрі елбасымызға осындай қамқорлығына алғыс айтса жарасады. Одан қала берді мінекей біздерді бағып отқан ата-аналарымыз, мектепке осындай әліппені үйреткен ұстаздарымызға айтсақ жарасады, мінекей осылай жалғаса береді. Солардың ішінде ең маңыздысы сол сонау қиын қыстау кезеңде мінекей өз отанынан, атамекенінен күштеп көшірілген өзге ұлттарды осындай өзінің қанатына алып, өгейсітпей өзінің жаңа айтқан бір дастарқандағы асын бөлісіп наған қазақ өсірген қамқор болған қазақ ұлтына өзгелердің осындай алғысын әрдайым біз естіп жүрміз, біліп жүрміз. Сіздерге мәлім білмегендеріңіз біліп алыңыздар, мынау бүгінгі мереке күнін барлығымыз білеміз. Елбасының жарлығымен жарланған қазақ еліне мың алғыс. Әкім мінекей қазір бәрін түсіндіріп өтті, елімізге мың алғыс айтқымыз келеді. Сондай еліні бір ұйытқыдай ұстап тұрған елбасымызға мың алғысымызды. Мына халықтың Батакен өзі жас болса да, ішкі саясатты облыста талай жылдан бері басқарып, бүгінгі күнде динімізді басқарып атқан, халқымыз үшін қазіргі күнде сәл қиын болып атқан түрлі ағымдардың алдына алып, елде тыныштық ұйымдастырып атқан Батакен, сізді өзбектердің ең жалтыраған шапаны Бұхарада тігілген шапан білен құттықтағымыз келеді. Болсын. Құран кітабы. Тағы мына Мекке Мәдинеден келген Құран кітабымен сізді құттықтаймыз. Осы диндің басын жақсы ұстаңыз. Білесіздер, Түркістанымызды 14-ші ғасырда Түркістан қаласына айландырған Әмір Темір бабамыз, Яссауи бабамыздың кесенесін құрып, Түркістанның основасын жасаған. Одан кейін осы Түркістанды гүлдеткен біздің елбасымыз Назарбаев университет әкелді, қаланы гүлдетті, соншалық дәрежеге әкелді. Ал енді елбасымыздың ұстамын ұстап, содан кейін жалғастырып, қаламызды гүлдетіп, жарқыратып, бүкіл әлемге танытып отырған әлекесізсіз. Сізге менің ешқандай нем жоқ. Пенсияға шыққанмын, бүгінгі күнге дейін депутатпын. Жағымбаздық жоқ, халықтың жүрегіндегі басшысыз. Сондықтан мынау
Әмір Темір мавзолейі бар Самарқанда. Сонда ең күшті қол шеберлері мынау теріге тігілген Әмір Темірдің мавзолейіні сізге тапсырамын. Соны жалғастыра беріңіз, осы Түркістанды гүлдете беріңіз, әлемге таныта беріңіз. Рахмет. Милосердия и доброты. Ассаламу алейкум. Бүгінгі мехрибанлық байрамына келген құрметті мехмандар ва мехмандар. Мен мына шу байрамны сипатламақчы болғаным. Мына шундай достық болыпты. Мына шундай һәр түрлі милләтләр аралашып айна құрыпты. Мына біз чалымыз екеміз 50 жыл болды. Мен қазақман, бұл өзбек, екі екеуміз ешқандай фарқымыз Әлішер Науаи мәктәбіде Әлішер Науаи 575 жылдығы бағышлап, Науаи вә Абай темасыда ажайып ұшырашу болды. Облыс депутатлары Рахым Тәңірбергенов вә Өзбек этномәдәният мәркәзі, Жамаа бірләшмәсі рәйісі Данышманат, Қазақстан Язушылар Союзы әзасы Абдырахым Пырат вә Ерназар Розымат, Халқара Түркология институтының директоры Құлыбек Ерғубек вә бір гүрух фаалар шахар хакімі білән қоғамдық келісім басқармасының алғыс хатлары білән тақтырланды. Түркістан шахры, Қазақстан Республикасының мәнәвият мәркәзі Түркістан шахрыда Әлішер Науаи намлы мәктәпті Әлішер Науаи бабамызның 575 жылдығы бағышланған тәнтәнәге хұш келіпсіздер. Әлішер Науаиды шығыстың жеті жұлдызының бірі деп аталады. Әлішер Науаиға Баку шахрыда, Азербайджан пайтақты Баку шахрыда ядгарлык ескерткіш қойылған. Әлішер Науаиға Россияның пайтақты Москва шахрыда ядгарлык қойылған. Әлішер Науаиға Японияда хайкал қойылған. Әлішер Науаиға мына шу Түркістанда мына Әлішер Науаи номлы мәктәптә хайкал қойылған. Көп жайларда хайкал қойылған, сәбәбі Әлішер Науаи өзінің иҗады белән, өзінің махараты белән бүтән мына шу жаһандагы халыкларны берләштерүш тарафдары иде. Мысал үшін Әлішер Науаиның сөз байлығы 1 миллион алымдар қысылдап шыққан компьютерге салып 1,5 миллионға яқын сөз байлығы да Әлішер Науаиның бұсатыда сөз байлығы да шындай болған екен. Ол өзінің жаһанның өзінің таныклы ижадкарлардың мана шу сөз байлығы бойынша үстін тұрған екен. Сәбәбі Әлішер Науаи фақат түркі емес, фарси, урду, Қытай тілдеріне мана шу өзінің ижадында қолдаған екен. Әлішер Науаидың мерейтойымен құттықтағым келеді. Жаңа мектептің директоры сөйлеп жатыр, Шамырза сөйлеп жатыр. Қазақ пен өзбектің арасындағы
Бүгін ол енді Совет үкіметінен қалған сөз. Оны қазақ пен өзбектің арасы бұл өзі бір халық әуел бастан. Сондықтан екі халықтың арасындағы бүгінде екі мемлекет қой енді. Екі ұлт. Мына ағаштықтар ағыды былай қарай бір-бірімен былай кетеді. Кейде екі ағашқа айналып кетеді ғой сол секілді. Сондықтан туыстық деп сөйлегеніміз дұрыс болады. Қазақ өзбек халқының туыстық тойы мына ортақ той. Әлішер Навай жалғыз өзбек халқына ғана тиесілі емес, қазақ халқының да өзінің перзенті кәдімгі. Енді құрметті мехмандар, мен құрметті айықтырам бірен сансыз баблар мәканы Сайрам тұманыдан тәшіріп бүйірген Республика Достық Хәмжәмиеті қашыдағы ұйымдар үйішмәсі рәйісі, Қазақстан Жазушылар үйішмәсі азасы Абдурахым Пұратовны сіздерінің қарсақларыңыз асыда шу сахнеге тәкірсі. Ассалам алейкім, қадірлі түркістанлықлар. Мәнегі бүгінгі тәдбір бағаны сіздер білен жүз көрішіп тұрғанымдан байатта құрсантымен. Бүгінгі тәдбір білен бәршәңлеріні Қазақстан Республикасы, өзбекләрі, достық хәмжәмиеті, ғылайат өзбек мәдениет мәркәзі, ижадкар әдеби бірләшмесі намыдан тәбірікләр екенмен, мәнеші бүгінгі тәдбірін ұштырған Түркістан шәһәр мәдениет мәркәзіге, мәнеші Әлішер Навай мәктәбінің мәмүриетіге, жамаасыға өзіміздің міндәтдарчылығымызды ізхар етмекшімін. Қазір Құлбек ағамыз жүде яхшы гәптәрне гәпірді. Әлішер Навай тоғрысыда, Әлішер Навай тоғрысыда, Абай бабамыз тоғрысыда, оларының мирасы хақыда қанша гәпірсек һәм аз. Республика Достық Хәмжәмиеті хашы дилеге ижадкар әдеби бірләшмәсі тәсіс еткен арғымақ мүкафат белән мүкафаттанады. Қашқа көпіліп медалларыны сақыпы. Құлбек ағамызды, Назыр ағамызды ең яқшы көрген інілердің бірі. Назыр ағамыз ешінге қимаған үлкен бір атағыны, Сарбала деген атағыны мен әші Құлбек ағамызға беріп кеткен. Бұям ең кәтті бір мүкафаттардың бірі деп ойлаймын. Арғымақ мүкафаты қандай мүкафат деп ойлашыңдар мүмкін. Арғымақ сыйлығы әдебиятта еңбегін сіңген жазушыларға, ақындарға беріледі. Құлбегеға кішкентай мен таныстырып өтейін маған сыйлықмен. Мені арғымақ деп жазып қойыпты. Арғымақ, өзбектілі арғымақ деп. Енді ауыр өзі қазір көріс. Таптыңыз. Енді менеджерде екі та қадайдығаны бар. Ағыр болған ке, ары қарап, бері қарап, ағып кетпесін деп, екі та қадайдығаны істеген біз. Мені костюмінің құрталығын болды ғой, жаңа костюмінің құрталығын болды ғой деп,
Уайымдамаңыз, бұл ауырлығының себебі таза алтын. Бүгін мүтәфәкір шериет мүлкінің султаны Мір Әлішер Науаиның тәвәлүдінің 575 жылығы бә оның ижады миразын өргенішке сәмәрәлі қызметлері қазақ өзбек әдәбиәті алақаларының ене де мұстәкәмләшті қошкен қысасы қамда 63 пәйғамбар яшқа толушы мұнасабәті білен Ергөбек Құлбек мәзгүр фахри ярлы білен тақтырлады. Қазақстан Республикасы өзбекләрі достық қамжамияты рәйісі Ғафур Қасимов, Астана шәһәрі. Көңіл жығлайды ю, көңіл жығлайды ю, көзлерден әм йок, ессіз, ессіз. Дүнияға бевақт келіпміз, әзізім, дүнияға бевақт келіпміз. Кірдім. Менге су бер. Келтір су. Әжәп. Зәнжір бәншер. Еңге бәндер. Хиле билан хусрат мажнун ватандан қайда аго деди недир сенге оғланда пеша деди ишқ ичра мажнунлик амиша бирам ҳеч ким ишқни бунчалик тариф қила олмаган зеро ҳеч ким ишқни менчалик чекмаган ол икки нуқса кўчир Бірені шоқға ебар өрмен. Қырым, кім білен ебар асын? Мансур білен. Құдаға мен қатылы шүкір. Қырым, мен сізге әнчадан бері айтмақ жедім. Мансурның аяқ басылары бейджа. Бұ ернің хабасыға сірә күшініп болмайды. Ерталап сауық еді, күндізі яңғыр яғды. Азыр есе, чарақлайған осман, айдын кече. Bu yerde bir günde yerinin tört fəslini bizə çıxdı. Astrobotnin bir günü bir yılı gətin. Biz qarıblar üçün bu yerde gün keçiriş məcburi. Sengə isə uval. Hani mən ham sengə oxşaş erkin quş bolsam. Alla qaçon gözəl xıratka qarıb uçkan bolar edim. Kirin, mən sizni təşləb heç yoqqa ket olmayman. Ахыр мен сізні отам дегенмін. Мен хам сенге оталық қылмақчымын. Ерте таң білен парвазге үч. Шахан шахке еңге хүджетлеріні ала бару сен. Устаз, хазыл қылмай. Кіші чөчір екен. Хазылданам кіші чөчейді мә? Білем. Бүгін әнче еңгі нәрселер язгандырсыз. Оқып берін, еңгі нәрселер еңгізге. Мұштақ мен? Yangi narsalarimga mushtoq sen. Yaxshi esimga solding. Bugun bir ajoyib narsa yozdim. Mana eshit. Nokasun navjins avlodin kishi bo'lsin debon. Chekma mehnat, yaxshi bo'lmas hech kasofat olami. Kim kuchuk birlan xutukka qancha qilsang tarbiyat it bo'lur, eshak bo'lur. Bulmaslar aslo odami. Qalay, maqbulmi? Ha, albatta. Juda soz. Yomon odamlar to'g'risida yaxshi aytibsiz. Durust. Na ol, mendan senga yodgor bo'lsin. Nechuk bezovtasan? Hech bezovta emas men. Kulishni unutayozibsan. Ilgari yaxshi va samimiy kular eding.
Оо, үзігің чырайлы екен. Қана, менге берші. Бер, қорқма. Қымбат баға үзік. Кәтті қызметлер ивәзіге мұкафат қылып берсе әрзейдіген үзік. Мә, о. Қиын сенге қиын, вәзифен жүді ағыр вәзифе. Қырым, мен хеш нәрсе әңләмей отып мен. Мен қыла деген ішімні, яза деген шерлерімні, еч кімден яшыр алмаймен. Шүпқасыз. Тон білен парвозге таярлан, істедадиынны бұй ерлерді хар қылма егіп. Ғұрбетті күн кечіреш қиын. Ғұрбетті ғариб шадман болмас емеш, ел әнге шефиқу, мехрбан болмас емеш. Алтын қафас ічіре, гәр қызыл гүл бүтсе, бұл-бұл гәт қандик, ашиян болмас емеш.